Пәтер кілтін алғаш алғандардың қуанышында шек жоқ. Мұндай мүмкіндікке кенелгендерді қала әкімнің өзі құттықтап, салтанатты түрде пәтер кілтін табыстады. Тоқтыбаева Мадина Сапарбекқызы, жедел медициналық жәрдем. Тәуелсіздік күніне осы пәтер бергеніне үлкен рахмет. Осы жас мамандарға сәл поддержка істеп, үкіметке сол кеше звондап, өте қуантты бізді. Осы бүгін отбасымен бәрімізге келдік. Сол тәуелсіздік құтты болсын. Бүгін пәтер бергеніне өте қуаныштымын. Соған қуанышты болып бізде жаңағы соның қуанышын бөлісейік деп келіп отырмыз. Мына елбасына, осы жердегі жаңағы акиметке, ұжымдарға бәріне көптен көп рахмет. Айта кетейік, 5 жылға жалдамалы пәтер беру жастар жылы аясында тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен жүзеге асырылуда. Осыған байланысты Шымкентте ағымдағы жылы республикалық бюджеттен 6 миллиард теңге қаржы қаралып, жалпы алаңы 58500 шаршы метрді құрайтын 904 пәтерді пайдалануға беру жоспарланған. Баспаналы болуға үмітті жастарға ең басты қойылатын талап жасы 29-ға толмауы тиіс. Сондай-ақ 2 жыл қалалық мекенжайда тіркеуде болуы шарт. Мереке қарсаңында өзіңіз байқағандай 30 азаматқа үйлерінің кілттері табысталды. Ақназар хан көшесінің бойында бізде 30 пәтерлі үй толығымен аяқталды. Барлық мәселелер шешілді. Сол бүгін дайын болғандықтан біз жастарға табыстауды жөн көрдік. Жастарымыз бүгін барып өзінің қоныс тойларын тойлап, шашуларын шашып, керемет көңіл күйде болып жатыр. Қалған 904 пәтер жыл соңына дейін тапсырылатын болады. Бұл тұрғын үйлер сатып алу құқығынсыз 5 жылға жалға беріледі. Яғни жұмысшы жас пәтерден пәтерге көшіп жүрмейді. Ең бастысы ай сайынғы төлемақысы аз. Яғни болашақтағы жекеменшік үйінің бастапқы жарнасын жинақтауға мол мүмкіндік береді. Әйгерім Дарылбаева, Ержан Сейдазимов, Нар-Ньюс.